Қазақстан Республикасы Қызылорда облысындағы қазақылықтың қара шаңырағына айналған Қорқыт ата атындағы Қызылорда университеті өзінің 85 жылдық тарихымен білім және ғылымға үлкен үлес қосып келеді. Университет шетелдегі қандастарымызды оқытуда да алдыңғы орында. Бүгінге дейін білім ордасында дайындық бөлімінде 12 тыңдаушы, бакалавриатта 26 қандас оқуда. 85 жылдан астам тарихы бар білімнің қара шаңырағына айналған Қорқыт ата университетінде студенттік шағымыздың екінші жылын өткізудеміз. Қазақы орта, ұлтқа, тілге деген құрметті білім арқылы алудамыз. Барша мүмкіндіктерің үшін рахмет саған, Қызылорда. Шетел тілдерін неғұрлым көбірек үйренсең, әлемнің есіктері саған соғұрлым ашық болады. Рахмет саған мүмкіндіктерің үшін, университетім. Университет тек білім емес, ғылымның да жолы. Өзіме дәріс беретін профессорлармен бірге білім алумен қатар ғылым жолын да меңгерудемін. Барлық мүмкіндігің үшін рахмет саған, университет. Менің университетім маған шетел тілдерін меңгеруге мүмкіндік жасауда. Мамандығым ағылшын және араб. Барлық мүмкіндігің үшін рахмет саған, университетім. Профессор оқытушылар тарапынан терең білім, сапалы қызмет, қандастарға деген құрмет деп білемін. Барлық мүмкіндіктерің үшін рахмет саған, университетім. Біз қытай қазақтары Таңдана, Елнұр, Мыңдана. Мен Моңғолия қазағы Кәдірбек. Мен қытай қазағы Риза. Мен қытай қазағы Аягөз. Мен Моңғолия қазағы Айбота. Біз қытай қазақтары Бағжан, Парсат. Мен қытай қазағы Сұңқар. Мен Түркия қазағы Исмаил. Біз Қызылорда қаласында мемлекеттік грантта білім алудамыз. Бұл біздің үй. Өзбекстан, Моңғолия, Ауғанстан, Ресей, Қытай қазақ балаларының басын қосқан біздің шаңырақ. Университетіміз бізді 4 жыл бойы жатақханамен қамтамасыз етіп, шетелдегі қазақтарға қолдау ретінде қарастырылған жеңілдікпен ақы төлейміз. Біз бір шаңырақ астында тегін білім алып қана қоймай, бір үйдің баласындай өмір сүрудеміз. Қатарға қосыл. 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 Қандас. Қатарға қосыл. Қандас. Қатарға қосыл. Қандас.